Айтпақшы, сайлау демекші, ортамызда қос депутат отыр, бір-бірімен дос депутат отыр. Біріншісі Мұхтар Ниязов, Қызылорда облыстық мәслихаты, екіншісі Әлібек Көкшетау қалалық мәслихаты. Құттықтаймыз ба, негізі? Құттықтаймыз, еске түсіп кетедің? Қос қарлығаш деген сияқты, қос депутат көктемде мәслихатқа өткенде. Қандай сезім жетелейді сондай креслоға, өспелгіні тақтыңдар, төрден орын таптыңдар, аламанға не мақсатпен шаптыңдар. Шаптыңдар демек шынымен осы мәслихатқа барғандар не үшін бар? Мәжіліске барғандардікі түсініктенді. Қызметтік көлік бар, әжептеуір айлығы бар, қызметтік үй бар. Сіздер де қандай жағдай қарастырды? 80 сағат қолданатын көлігі бар. Енді біріншіден мәслихатта кресло емес, орындық. Әйтеуір жақсы жағынан елге көріндік. Біріміз табылдық, біріміз соғылдық. Енді қалай күн көресің демекші, біздік сол өнер кәсіп қой. Өнер кәсіп болғанда бірдеңе өндіріп шығарып отырсыздар ма? Жоқ, өнерді кәсіп қылып жүрміз. Өнерді кәсіп қылғаннан бұрын енді жаңа мәжілісті айтып отырсыз, мәслихатты айтып отырсыз. Кез келген істің алдында мәслихат болады. Бірақ қазір өз депутаттық жұмыс деген бір қуып жететін нәрсе емес, қашып қалатын жұмысқа айналды. Бірақ оны да біреу айналысу керек. Сондықтан біздікі де әйтеуір елге сол жерде қазақы ұрық беру. Ойымыз енді 4-5 жыл мүлгіп отыру емес, елге керек кезде тұрып беру. Енді тұрып беру демекші, елдің ертеңі түгіл әнұран ойнағанда тұрмай жатқан адамдар бар дейді. Астанада олар туралы ойларыңыз қалай енді? Өшім, Жандарбек, мәслихатта бәрі күшті. Одан да айтайық мәжілісті. Дұрыс па? Мәжіліс демекші, бәрі күшті демекші, осы аптада Ардақ ағайынның назары Ардақ Назаровта болды ғой енді. Енді өзі де әдегенде журналистерге сөз таба алмай сазарып қалды. Сазарғандардың сұрағын түсінбей, арекең кішкене бозарып қалды ғой. Иә, артынан бірақ. Бірақ амандық тілеп, кешірім сұрап, батыр болса да кішірейіп, Рамазан айында бір тазарып қалды енді. Мен түсінгенім, өзі де айтты ғой, негізі мен 2 күн бойы неге тоқтамай қашып жүр десем, спортшылар алдыменен қыздырынады деді ғой, бұл саяси доданың алдында қыздырынып жүр екен ғой. Енді алысқа шабатын тұлпардың тынысының ашылуы қиын, бір ашылып алғаннан кейін оның басылуы қиын болады. Сондықтан Ардақтан үміт көп сияқты. Иә, халық біраз үміттеніп отыр, біраз адам іріктеліп отыр. Иә, мәжілістің төріне кіріп келіп отыр. Тұрып беріп отыр дейсіз ғой енді. Біреулер осындайда тұрып беріп. Енді депутат ағамыз Ардақ болғасын, ол бір әжептәуір салмақ болғасын. Жалпы менің тілегім парламент бардақ болмасын. Ой, бәрекелді. Бардақ болмайды ғой, партал ашылып жатыр ғой құлағы.